Бұл Абай облысының Үржар ауданы. Мұнда аюдың малға шабуылдауы жиілеп барады. Өйткені өңірде соңғы кезде Тянь-Шань қоңыр аюы тым көбейіп кеткен. Жыртқыштардың саны Тарбағатай ұлттық паркі құрылғалы еселеп артқан көрінеді. Қорғау аумағындағы маймақтар енді малшыларды үрейде ұстап отыр. Төрт түліктің қырғыны былай тұрсын, жолыққан адамдарға да шабуылдай бастаған. Қыстау Қытаймен шекараның дәлдергесінде орналасқан Ербол Онбаев бил ірі қарасын ауыл маңында ғана бағуға мәжбүр, жаршыға жайлауға барудан қалған. Өткен ұзаса қоңыр аю малды қырады. Енді скоро адам жейді ана аюлар. Вот соңмен адам жегеніне қиындау болады кішкене. Не құрлым асу керек қой. Мылтық ұстатпайды. Мылтық ұстатса кішкене қорғанасың ғой әйтеуір. Ертең таза ғой. Семьяңмен қырып кете ме Құдай білсін. Биыл өз бес басым жеп кетті түгін қалдырмай. Тауды мекендейтін Тянь-Шань қоңыр аюы соңғы кезде жемтік іздеп жазыққа түсіп, адамға да шабуылдай бастаған. Аю қоймайды. Біз августта қашып кеп алдық. Ағам аман есен қалды. Адам атымен қолаған ғой, бірақ ат үркіп қашып. Табиғатты қорғау керек, бірақ дегенмен де бір сәрі қолданбаса, бұл қорық болғаннан кейін оған не мылтық ұстай алмаймыз біз. Қазір малшы жоқ, бәрі уже қашып кетіп жатыр. Ертең адам жесе ғана бір қозғала ма сонда деп. Өңірде Тарбағатай ұлттық паркі құрылған 5 жылдың ішінде қасқыр мен аю сынды жыртқыштар тез көбейген. Қорық қызметкерлерінің есептері бойынша маймақтың саны 84-ке жетіпті. Бұл тек фототұзаққа түскендер ғана. Негіз одан бірнеше есе көп көрінеді. Бірақ мамандар қызыл кітапқа енген аң заңмен қорғалғандықтан шарасызбыз деп отыр. Ерекше қорғалатын табиғи аумақта өзінің 48-ші бабы бар. Аң аулауға тыйым салынған. Соған байланысты біз енді ол жағынан қолымыздан түк келмейді. Жоя алмаймыз. Күзет қою керек, қарау керек, жайылыста жүрген малдарын. Биылғы жазда бақтауына қарайтын шаруашылықтардың әрқайсынан кем дегенде 5-6 ірі қараны аю жемтік қылған. Тұрғындар жағдай одан бетер ушықпай тұрғанда мәселені үкімет деңгейінде реттесе дейді. Өйткені малым жанымның садағасы деп әупіреңдеп әрең жүрген жұрт бұлай жалғаса берсе жыртқыш адамды жазым ете ме деп қорқады. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.